Кезекті дәстүр қайда? Біздің әсем деген ханымға бір шапала соғайық. Алтын той ұйымдастыру орталығының генеральный директорының сіңілісі. Рахмет үлкен. Ал енді шардақ тағайын, мінекей келіндеріңіздің бетін ашып жатырмыз. Тағы да бір рет келіндеріңіз құтты болсын деп қояйық. Олай болса екі жастың істеген істері дақ жолдарда ақ болсын деген ниетпенен біз жастарға ақ тағамнан ауыз тигізейік. Сіздер куә болып қол соғып қошеметтеп отырсаңыздар болады. Бәрекелді, бүгінгі көтерілген шаңырақтың түтіні түгішсін. Келініміз шынар, жалынды жігерлі болсын деген ниетпенен келіндеріңіз отқа май құйсын. Бірақ дегенмен де табалдырықты аттап келген кезде босаған аттаған күні отқа май құйылған. Бірақ көпшіліктің көзайымы болсын деп тағы да құйып жатырмыз. Сондықтан сіздер оты ошақты болсын деп қол соғып қошеметтеп отырсаңыздар болады. Бәрекелді, бүгінгі көтерілген шаңырақтың түтіні түгішсін деп тағы да бір қошемет көрсетіп қойыңыздар шадақтағай. Сонау қыз Жібек пен Төлегеннің салып кеткен сара жолы. Екі жас қол ұстасып киіз үйге аттанған сәтте кинода көрдіңіздер иә? Сол кезде жастардың аяқтарының астына еленген теріден бөстек тастаған, дәл солай бізде жастардың әрбір басқан қадамына еленген теріден бөстек тастап, өсиет айтып отырайық. Ал сіздер әрбір басқан қадамы құтты болсын, берекелі болсын деп отырыңыздар. Көмектесем дейді. Түлкін төсе. Рахмет. Бірақ қорғалжындықтарды мынандай түлкімен таңғалдыра алмайсың. Бұндай түлкі жұмсақ болсын деп. Күнде басып жүр олар, қазір сезон ақ емес. Сен жаңа айттың ғой, асфальт жоқ деп. Қалай түлкіні басады? Бәрекелді, олай болса біріншіден Алла қолдап бақытты болам деген ниетпенен қол ұстасып бірге аттаңыздар. Ал шапалақ. Екіншіден махаббатымыз мәңгі бірге болсын деген ниетпенен тағы да бір қадам жасаңыздар. Үшіншіден денсаулық зор байлық, деніміз сау болсын деп аттасаңыздар болады. Төртіншіден ақ жаулықты ана, ақ сақалды ата болам деп аттасаңыздар болады. Бәрекелді, ерсайын шаршадың ба? Шаршама. Бәрекелді, бұл пәнеде пәк таза болам деп аттасаңыздар болады. Бесінші қадам. Алтыншыдан ала жіпті аттамас, бір-бірімізге адал болам деп тағы да бір қадам жасаңыздар. Жетіншіден, жеті шыңнан өттіңіздер, некеге де жеттіңіздер. Некеміз берік болсын деген ниетпенен нық бір қадам жасаңыздар. Рахмет. Бәрекелді. Тағы бір рет атта жүрш, балдарымыз вакцинасы толсын деп. Аттай салыңыздар. Бәрекелді. Ал енді шардақтағайын, жастар, бүгінгі көтерген шаңырақтарыңыз биік, керегелеріңіз кең, босағаларыңыз тең болсын деп, жастарды дүйім жұрттың қошеметімен той төріне шығарып саламыз. Той, тойға аласын. Алтын той орталығына және жастарға қол соғады. Баршамыз дастархан төріне шақырамыз, келіңіздер. Yes! Әсем менің балдыр жаным той бастады. Екі жастың табыстырған.